Жахан жаңалықтарына келсек, Швейцария билігі еуроодақпен қарым-қатынас жөнінде жалпыұлттық референдум өткізу мүмкін. Бұл туралы ел президенті Дорис Лойд Харт мәлімдеді. Себебі ресми Брюссель 1990-ның 21 күні швейцариялық биржалық құқты бір жылға шектеу туралы шешім қабылдады. Яғни бейтарап елдің қаржыгерлері одақ аймағындағы компаниялардың акцияларын сатып алуға немесе сатуға құқысы шектеледі. Швейцария Брюссельдің бұл әрекетін елдің қаржы орталығы мәртебесін әлсіретуге бағытталған шара деп бағалап, оны аяқсыз қалдырмайтынын ескертті.